Selametsizler mi? Oğanışın oğuşları kanalğa hoş geldinizdir. Kanalğa tırkildim atpağınızdır. Videodan sonra deyin körüngüzdür. Bugün videoda oğanışın ıttın Kazakstan tarihi boyunca 90'lık tapsırmasını tıldaydım bolamın. Bu bizde kuamdık, kumanitarlık bağıt boyunca. Birinci tapsırma. Ortalık Asiya turalı zerttüğü mi? Ğalımda da sekistendiriniz. Yani sekistendir bergen. Birinci ılık yerdin Ortalık Asiya'a jorgu turalı. Жазған тарихшым. Яғни сізге оң жақ бетінде әріптермен беріліп қойған, сіздер сол дұрыс жауабын сол әріптерді цифрлардың қасына қоятын боласыздар. Екінші тарихи жазбалар кітабында Орталық Азияның тарихы туралы нақты мәліметтер берген ғалым. Үшінші 1893 жылы түрік жазуының құпиясын ашқан ғалым. Төртінші Шу, Талас және Іле алғаптарын зерттеген тарихшы ғалым. 5-ші Есік қорғанының, 5 шатыр қорғанының таңбалы петроглифтерін ашқан экспедиция жетекшілік жасаған ғалым. 6-шы Ботай мәдениетін 1980 жылдары зерттеген ғалым. 7-ші Орталық Қазақстанға археологиялық экспедициясына жетекшілік еткен ғалым. 1-ші тапсырма бойынша бізде 7 ұпай, 1-ші мен сіздерге тапсырмаларды таныстырып өтемін, соңында жауаптарын. 2-ші тапсырма. Тарихи картаны және өз білімімді пайдаланып, Орталық Азия өркениеттерінің ежелгі ошақтарын, ерекшеліктерін сипаттаңыз деп тұр. Бізге, яғни Орталық өркениет ошағының картасы берген, осы картаға қарап отырып, сіздер ошақтарын белгілейтін боласыздар. Яғни географиялыққа екеуін жазатын болсаңыз, экономикалыққа екеу, мәдениетке екеуін жазатын боласыздар. Екінші тапсырма бойынша 6 ұпай. Үшінші тапсырма. Ұлы дала өркениетінің маңызды тарихи мәндерін түсіндіріңіздер. Яғни бізге экологиялық тарих алаңы, ашық кеңістік, өзара ықпалдастық, көлік дәлізі. Үшінші тапсырма бойынша бізде 5 төртінші тапсырма. Ұлы дала өркениеттерінің қалыптасу туралы ақпараттардың ақиқат немесе жалған екенін анықтаңыздар. 5 тұжырым берген. 1-ші тұжырым жылқыны қолға үйрету біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші мыңжылдықтың ортасында Солтүстік Қазақстанда Ботай мәдениетінде басталады. Яғни бұл ақиқат па жалған ба анықтайтын боласыздар. Екінші, біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші мыңжылдықтың басты жетістігі дөңгелекті арба мен қола өндірісінің пайда болуы табылады. Үшінші, андрондықтар тас дәуірінде далалық мәдениетті құрушылар болып табылады. Төртінші, көшпелілік шаруашылықтың түрі, оның басты сипаты жыл бойы жайылымды мал бағу, көшіп қону, көшіп қонуға тұтас жұрттың қыстауы болып табылады. Қатысуы. Бесінші, көшпелілердің ерекшелігіне табиғат жағдайына бейімделген шаруашылықтың түрі тән. Яғни бізде төртінші тапсырма бойынша 5 ұпаймен бағаланады. Бесінші тапсырма. Көшпелі өркеті адамзат тарихының дамуына қосқан үлесі өте зор. Осы тұжырыммен қаншалықты келісесіз? Баттамысы формуласына негізіне түсіндіріңіз дейді. Яғни П позиция мен ойлаймын, санаймын. Т түсіндіретін болсам, екі дәлел келтіресіздер. М мысал келтіресіздер, яғни екі мысал келтіретін болсаңыз. С қорытындылай келе, қорытынды ойыңызды дәйектер келтіретін болсаңыз. Жалпы 5-ші тапсырма бойынша бізде 7 ұпай. Ара жауаптарына тоқталайын енді. 1-ші тапсырма бойынша бізде 1-шінде Ә, 2-шінде А, 3-шінде Д, 4-шінде В, 5-шінде Г, 6-шінде Б, 7-шінде Е. 2-ші тапсырма. Географиялық ерекшеліктері бұл Орталық Азия өркениеттерінің ежелгі ошақтары, өзендер мен тау етегіндегі жазиралар пайда болады. 2-ші өркениеттер өзіндік болмысын сақтап, мыңдаған жылдар өмір сүреді. Бұл өркениеттердің негізгі 9 ошағын қарастыруға болады. Маргуш, Бактрия, Хорезм, Соғды, Ферғана, Шаш, Сырдария, Жетісу, Шығыс Түркістан. Бұл өркениеттерде отырықшы егіншілік қалыптасты. Оқушылар, егер де сіздердің қосымша жауаптарыңыз болса, өздеріңіз толықтырып жазуға болады. Осы берілген нақты жауаппен тоқтап қалудың қажеті жоқ. Келесі экономикалық ерекшеліктерін тоқталайық. Отырықшы егіншілік мәдениет пайда болуы көшпелі мал шаруашылығымен байланысты болды. Екінші трансконтиненттік саудаға араласып, делдал қызметін атқарды.
Мәдени ерекшеліктері бірнеше тұрақты мәдени ошақта өмір сүру мыңдаған жылы өз мәдениетін сақтаған сабақтастығы мен тұрақты дамуы бар өркениеттер қалыптасты. Өзара байланыстардың нәтижесінде иран тілдес халықтар түркіленді. Екіншісінде бұл көшпелі халықтармен мәдени әрекеттесуі. Ары қарай, ұлы даланың климаттық, антропологиялық және этникалық араласулары мен мәдени байланыстардың орталығы болды. Ұлы дала шекаралық аймақтары көшпелі және де отырықшы өркениеттердің өзара ықпалдасқан аймағы болды. Ұлы дала батыс пен шығысты байланыстырған дәліз ретінде болды. Бұл біз үшінші тапсырма бойынша. Арай, төртінші тапсырмада бізде біріншісінде ақиқат, екіншісінде ақиқат, үшіншісінде жалған, төртіншісінде ақиқат, бесіншісінде жалған. Бесінші тапсырма. Мысал формуласын салу керек болдық. Яғни көшпелілердің адамзат қоғамының дамуына қосқан үлесі өте зор. Өйткені көшпелілердің рухани мәдениеті мен ғылым саласына жетістіктері көп болды. Оны біз тастағы петроглифтерден бастап сақтардың алтын адам сияқты жәдігерлерінен көре аламыз. Ары қарай түсіндіруге тоқтайық. Біріншіден көшпелілердің қалдырған ерекшеліктері түркістерден сақ дәуірінде алтын адам алатын болсақ, бас киімде қанатты аттың кескіні күн күймесі деп түсіндіріледі. Күнге табыну сақтарда да болған. Екіншіден аң стиліндегі бұйымдар да сақ скиф мәдениетіне жатады. Жануарлардың бейнелерінде әртүрлі бұйымдар, зергерлік қолөнерде заттар жасалған. Мысал келтірейік. Бірінші мысалында есік қорғана табылған алтын адам киімі адам көшпелердің жетістігі болып табылады. Аң стилінде әртүрлі жануарлардың арқар, бұлан, жолбарыс тағы да басқасы бейнеленген. Екінші мысалға тоқталайық. Тамғалы петроглифінде де жануарлардың бейнесі бұқа мінген күн басты құдірет бейнесі салынған. 2004 жылы тамғалы петроглифтері әлемдік мұрагерлер тізіміне енген болатын. Себептеріне тоқталайық. Себебі, яғни қорытындыда, көшпелілердің рухани және де материалдық мәдениеттің жетістіктері әлемдік деңгейде танылды. Көшпелілердің баспанасы киіз үй, аса қолайлы әрі әбден жетілген құрылыс үлгісі болып саналды. Көшпелілер көптеген халықтардың күнделікті тұрмысында қолданатын заттары мен тұтыну бұйымдарын жасаған. Үзеңгі алғаш рет көшпелілер қолданған ауыр түзеу семсердің орнына қайқы қылышты жасап шығарған. Ерлердің шалбарын көшпелілер өте ерте кезде ойлап тапқан болатын. Оқушылар жалпы бізде 90-дық тапсырма бойынша 30 ұпаймен бағаланады. Егер сіздерге пайдалы болса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Осымен 1-90 бойынша бізде 90-дық тапсырмасы аяқталды. Комментарий бөліміне неше алғандарыңыз жазып кетсеңіздер болады. Сау болыңыздар.